Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге әртүрлі жеміс-жидектерден ассорти компот жасаудың жолын көрсететін боламын. Балаларыңызға ешқандай қоспасыз, газсыз осы табиғи сусында жасап беріңіздер. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаңыздар. Ең алдымен қақпақтарымызды бір ыдысқа салып, үстіне ыстық су құйып, 15-20 минутқа осылай бұқтырып қоямыз. Шайнекке жартылай қылып су құйып, астын орташа отқа қойып бір қайнатып аламыз да, банкілерімізді осылайша 5 минуттан барлығын булап аламыз. Осындай үлкен ыдысқа алдын ала суды толтырып құйып, қайнатып қоямыз. Жеміс-жидектеріміздің барлығын жуып дайындап аламыз. Міне осындай алма, қызыл, сары өрікті және де черешня деп айтады, шиенің үлкенін пайдаланатын боламын. Банкаларымыздың барлығын булап алғаннан кейін ең алдымен осындай астына черешняларымызды көз мөлшерімен барлығына шамалап салып шығыптым. Менде алманың осындай майдасы болғандықтан екіге ғана бөліп салдым, немесе сіздер бүтіндей сала берсеңіздер де болады. Оның үстінен сары өрікті де 3-4-3-4-ден және де қызыл өрік менде азғантай болғандықтан 2-2-ден ғана салып шықтым. Үстінен қайнап тұрған суымызды барлығын бірдей етіп толтырып құйып шығып, жаңағы крышкаларымызды бетін жауып қоямыз. Міне біздің банкаларымыздың барлығына ыстық суды құйып болғаннан кейін дәл осылай 20 минутқа қалдырып қоямыз. Міне біздің 20 минут уақыт өткеннен кейін жаңағы ыдысымызға біздің банкідегі суларымызды ақырындап құйып шығамыз. Өзінің арнайы крышкасы болады, менде ол жоқ болғандықтан жай ғана крышкасын шетін ұстап тұрып, ақырындап ыстық қолдарыңыз күйіп қалмасын құйып алдым барлық банкадағыны. Және де біздің суымыз кішкене азайып қалған үшін осылай шәугімдегі суды толтырып қойып, тағы да бір рет бетін жауып жақсылап қайнатып алдым. Енді біз 2 литрлық банкамызға 150 грамм қант, ал 3 литрлік банкамызға 200 грамм қант салдым. Ал егер де кішкене тәтті болған қалайтын болсаңыздар, тағы 50-50 граммнан қосып салсаңыздар болады. Тағы да бір рет қайнап шыққан ыстық суымызды қараңыздар, түсі қандай өте әдемі болды. Үстінен тағы да толтырып, біздің банкаларымызды ақырындап құйып шығамыз. Банкаларымыздың қақпағын жауатын боламыз. Бізге осындай қақпақ жапқыштың өзінің арнайы құралы қажет болады. Кішкене орап, бір айналдырып, тағы кішкене орап, тағы бір айналдырып, ең соңында соңына дейін қатты қысып, тағы да бір рет айналдырып орап шығамыз. Барлығының қақпағын жауып болғаннан кейін банкілерімізді дәл осылайша кішкене үстелдің үстіне қойып, осылайша дөңгелетіп жіберіңіздер, сонда ішіндегі қанты еритін болады. Ең соңында банкілеріміздің барлығын төменге теріс бетімен қоямыз да, ешқандай жарық түспейтіндей етіп барлығын орап шығамыз. Міндетті түрде дәл осы ассорти компотты жасап көріңіздер, сіздермен болған арайлы.